Так, все, Дейлиннің аккаунтын взлом еттім дейсің ғой. Енді көрсетемін мен оған пранктың көкесін. Әшейінде әркімге пранк жасағанды мықты еді ғой, енді өзіне көрсетемін. Так, все, мінекей, аккаунты кіріп тұр. Қазір Дейлиннің аккаунтымен кіріп, ауылының бәрін қиратамын ғой, көреміз сосын Дейлиннің реакциясын. Так, ендеше мен мұнда динамиттердің бәрін алайын. Тағы, ой, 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 мен не істеймін, хотя менде деген чит-код бар екен ғой, мен деген гейммодқа кіріп ақ, қазір деген бүкіл ауылын құртатын боламын. Мұнда машинамен бармайды екен ғой. Жарайды, ендеше мұнда Дейлиннің ауылына жол тарта берейін. Хе, көрсетемін мен саған, Дейлин. Соңғы кездесуімізде құтырып едің ғой. Ал ендеше кеттім мен онда. Дейлиннің ауылы осы ау деме, иә, міне, скиндер тұр ғой. Ендеше құртып бастай берейін. Бірінші мына үйлерде ешкім тұрмайды ау деймін, осы ше. Осыларды өртеп кетейін. Так, пока мені ешкім көріп тұрған жоқ. Мұнда грядка дей ма? Ойна, грядкасын ешкім тазаламайды, нафиг керек онда. Так, давайте. Опа, өз грядкалерін бұзып кетпейін ба? Қазір мен осылайынан жителдер көрсін, сосын жаман атты қыламын дегенде. О, о, осылайынан суларын ағызып быт қылып кетейік. Все, болды. Так, тым болмағанда жүре берейік енді. Так, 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 так. Жителдері қаяқта мына ауылдың? Так, бүйтейінші. Мұнда мина қойып кетейін. Ей, житель! Ей, житель, ей! Мынаны қарасай, мынаны қарасай. Мынаны қара. Ей, ей. Так. Ей, қуасың сен, не істеп жатсың, басың жасамай ма? Е, аузың жебе, мә. Мә сендерге, мә. Е, мә, жителдері. Е, Дейлине, сен қуасың ба, не, жынды болып қалғансың ба? Е, ауыздарың жабың, е, мә сендерге онда, мә сендерге онда, мә сендерге онда, мә, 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 мә. Ха, давайте, жителдер, аспанға кетің. Ха, өлдіңдер ма? Ал, енді не дейсің сен, житель, а? Е, Дейлин, не істеп жатсың сен, басың жасамай ма? Е, аузың жабе, мә саған, житель. Ха-ха. Так, тағы қаяқта қалғандар? Е, мұрындар, е, мұрындар, не істеп тұрсыңдар? А? Сендер менің кім екенін білесіңдер ма? Дейлин, қумашы, кетші ары. Не, онда мә сендерге. Мә сендерге. Е, Дейлин, жындысың ба, басың жасамай ма? Ауыздарың жабың. Ха-ха-ха. Мә онда сендерге. Так, қалғаны қайда? Мына үйлерді өртеп кетем ау деймін. Пока басқалар, әні кетті аналар да. А, бір, бір екеуі, е, мыналар әлі өлмеген ба? Е, жарайды. Да, мынаны, е, жителдер, естеріңде сақтайын. Құтырмаң, мен ютубермін, түсіндіңдер ма? Е, чмолар неме. Мә сендерге. Мә, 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 мә. Мә, газ сендерге. Өліңдер. Мә, енді ана екі житель қамалды ал стеклоның ішінде. Так, енді не істесем болады? Мыналардың крышасын өртеп, ары қарай кетіп қала қояйын уже деген, қазір ол да келіп қалуы мүмкін. Все, главный ауылын құртып кеттім. Ә, айтпақшы, мен бұған бүйтіп деген ловушка қойып кетейінші мұнда былайынан. Алмаздар қойып, е, көреміз, келсін ал. Так, все, қой, кеттім, мен қаштым мына жақтардан. Тағы да ауылдарын бүйтіп дыммен толтырып кетейін. Все, болды, мен тез кетіп қалайын деген келместен бұрын. Мына жолды салған қандай жақсы болды, ё-моё, ауылға смело барып келетін болдық қой, қалаға да, серый ютуб хаусқа да. Мына жолды жақсы болды салған. Так, мына жақ қалаға кететін жол ма еді? О, осылайынан енді қиналмай, кәдімгідей жол бар дейсің ғой ауылға келетін. А, ё-моё, серый ютуб хауста бәрі нормально екен. Кайф етіп жатпаймын ба енді үйде деген. Чё за не болып жатыр мына жақта? Чё за фигня? Ё-моё, не болған ауылда деген? Мен жоқ кезде 2-3 күнге кете қойып едім. Жителдің түріне қарасам, ашулы ғой. Ё-моё, үйтіп қалсам ба? Мәссаған, кузницаға не болған? Ё-моё, кән запись қосайын. Короче, бәріңе сәлем, достар, сендермен мен, Дейлин. Қалайсыңдар, достар? И мына ауылды қараң, достар, мұнда не болып жатқан? Достар, мен, в общем, серый ютуб хаусқа барып келе жатырмын, сол жақта болып. И мына жаққа келсем, мұнда ауылда быт болып жатыр. Айтпақшы, ренжімең, ұзақ видео шықпай кеткеніне. Так. Жителден сұрап көрейін, ладно. Житель, ауылда не оған, не оңай, мынаның бәрін кім істеп кеткен? Ей, ешек, не ойнап тұрсың ба екен? Бір жерімді айырам, құршы бар. Е, қуасың ба, менде нең бар, менде? Жай сұрап атым, үйінің біреу бұзып кетсе, өйтіп маған құтырма қой сен деген, өйтіп деген. Е, смысле біреу бұзып кетсе, сен емес па мана келіп тұрған? Вот деп, ешек, Қазыбек Ақтөбе. Жындысың ба, мен деген ауылда 2-3 күн болмадым ғой мына жақтарда. Серия тұқал сұрап келе жатырмын. Жындысың ба, басың істемей ма? Дәл бетіне бір теуіп, не ойнап тұрсың адаммен, құршы бар бәрі. Ой, кетші бар, теуем деп қояды, аяғыңды ашып, жынды ма, бас істемейді ғой. Е, жителдер, не болып жатыр? Ана житель че-то псих па, білмеймін, маған дұрыс жауап бермеді. Не болып жатыр, мынаның бәрін кім істеп кеткен? Ешек, енді қазір сен жабылып ауылда қуып жүріп, қуып тұрмай тұрғанда өзің кетіп қал дейсіз. Ей, сендер бәріңе не болған, жындысыңдар ма? Мен енді келіп тұрмын ғой. Серия да 3 күндей жатып келдім мен деген. Не болды бәріңе маған келе сала тиісіп? Я, ешек, мана сен ғой ауылда деген быт шығармын. Неше жерден жардың, үйлерді өртедің, мына грядканы тұрдың, ешек неме. Ой, жай жай болды. В смысле мен жынды ма, мен мына жақта болмағаныма 3 күн болды ғой уже деген. Мына кузницаны кім бұзып кеткен? Е, ты, қазір мына бәрін жинап, сен деген ұры өлтірмей тұрғанда өзің ауылдан құр түсіндің ба? Ей, жоғалшы, мынау бәріне жынды болып қалған ба? Ютуб қаласы сау ма екен? Не ғой мына жақтағы, ё-моё, так, мына сундук не істеп тұр? Мына вроде ішінде секретный автоматтарымыз шығар, біздің неше жылдан бері тұрған. Ё-моё, мына стеклоны кім істеп кеткен? А, ішінде жителдер қамалып қалыпты ғой. Көмектесу керек екен. Алмаздар қойып кеткен. Мынау не алмаздар? Ей, ё-моё! Еба! Ұшып кетті ма, не болды? Креатив болған қандай жақсы болды. Ема, мынау деген. Чё за ловушка мынау? Грядтың бәрін мына жителдер мені ұрып өлтіріп қояйын деп тұрған сияқты. Ешек, мынаны кім қырып кеткен мынандай қылып? Ё-моё! Ешек, сен не істедің? Тағы да жарайын деп жүрсің ғой ауылда. Қойсайшы болды. Е, случайно мен емес мынаның бәрін істеген, не болды, жителдер? Е, сен, ешек, келдің ба? Ана кетіп қалып едің ғой, құтырып. Немене қайтып келдің сен? Блин, мал, ё-моё. Е, жителдер, болды, қоя ғой, не болды бәрің мені келе сала нерв тиіп. Мен мына жақта болмағаныма 3 күн болды ғой. Ей, ешек, өтірік айтпай қойшы, мана ғана келіп, ауылдың бәрін өртеп, магазинді жарып, мына бәрін сен істеп кетті ғой. Е, сендер кімді көріп жүрсіңдер? Точно мені көрдіңдер ма? Бәрің маған тиісе бересіңдер. Е, сен болмағанда кім, сен ғой, тура өзің келіп деген құтырып, ауылдың бәрін көтіп кеттің. Міне, керек десең, видеосы бар, қара. Қайсы, көрсетші, кәні, кәні, кім? Е, жителдер, мынау мен емес, мына видеода қумаң, бастарың жасамай ма? Мен емес, анау маған ұқсайтын біреу шығар, білмеймін, анау мен емес. Я, ендігі бізде жынды көресің ба, ё-моё, видео түсіріп жүрсің ба, қуып жібердің ғой. Осының бәріне сен ертең кінәлі. Я, құршы, бари болды. Мен емес деген соң, мен емес анау, білмеймін кім екенін. Қарасай, ана дауысы маған да ұқсамайды ғой. Бастап жасамайды екен ғой, мен жынды дейсіңдер ма? Ауыл жап, ойбай. Мынаны вообще кім құрып кеткен? Ё-моё, ана грядканы көріп қайтайын, не болып жатқан ауылдың мэрдің үйі сау әйтеуір. Ой, ё-моё, не болып кеткен? Бен, Бен көшіп кеткен ба? Ё-моё, мен байқамаппын да ғой. Бен кетіп қалыпты ғой. Е, мен емес, жителдер, қоя қойың. Маған өйтіп істеріңді қайырмай, мен емес дедім ғой. Мен істемедім бұның бәрін. Блин, саған 10 секунд береміз, дәл қазір қырып кетпесең, ё-моё, сені деген мына жерде қазір ғана өлтіріп тастаймыз, құры бар енді. Жарайды, жарайды, жарайды. Все, кеттім, кеттім. Ой, достар, мен че-то мыналармен уже ұрысуға деген шамам жетпейін деп тұр. Құры ауылдан. Е, жапшы аузыңды. Үйтіп қалса аман ба екен, достар, үйімді көріп қайтайын. Кім істегенін мен серьезно білмеймін, достар. Не болып жатқанын. Ана жаңа житель какой-то видеоға түсіріп алған. Маған ұқсайтын, достар, менен алмайтын біреу ауылды құртып жүр, достар, бірақ мен емес қой ол деген. Мен енді келіп жатырмын ауылға. Ютуб қаласы аман, достар, мынаны қараң. Ютуб қаласы сап сау тұр ғой. Ё-моё, кім екен, е, мұнда ауылды құртқан жаңа. Сәл қалды, достар, көрдіңдер ме, алмазға жабылып кеткен. Мынандай ловушканы қылмауы мүмкін, достар. Алмаз өтірік сырты алмаз, іші динамит қылып істеп кеткен, қараңызшы, достар. Ай, ё-моё, бүкіл ауылды қиратып кетті ғой мына жақтан. Ей, жынды ма? Кім итерді мені? Өз өзіме итеріп кетті ма, түсінбей қалдым. Мынаны кім ұрып кеткен, достар? Мына іште жительдер қалып қойыпты. Көмектесейін барып, достар, мен деген. Мәссаған, мына жительдерді шығарып алу керек қой. Білмеймін, достар, мынаны кім істеген, че-то неге екенін әйтеуір жительдердің бәрі сен деп қоймай жатыр, достар. Бірақ та мен емес мынаны істеген. Жительдер, ей, қазір ертең көмекке келе жатырмын. Давай, давай, шығың, шығың, шығың. Е, ешек, немене келді? Қойсай ба, до конца өлгенше қалдырмадың ба? Е, жительдер, қумаңызшы, болды, мен емес бұны істеген. Ой, давай, шығың, короче. Сенсеңдер де, сенбесеңдер де, шығыңызшы, короче, көмектесіп тұрған соң болды. Міне, міне, болды, давайте, короче, мен емес, достар. Білмеймін, не болған, мынаны кім істеген, білсең деп жазып кетіңізші. Ой, мына жительдердің бәрі, достар, менде жыны бар әйтеуір. Неге екенін, кім істеп кетті екен, достар, мынаны? А, жуаны, ешек неме. Е, ауыздарыңа ие болың, е, мен емес деген соң болды емес па? Е, дайрен. Ой, не? Ей, жительдер, ой, ё-моё, не істеймін мен? Мен емес қой анау видеодағы ана жабып жүрген. Білмеймін, менің скиніммен жүрген фейк шығар или хейтер шығар, мен қайдан білемін оны деген, мүмкін, читер шығар. Ай, түсінбейтін несі. Ал егер ол болса, мына никпен жүрген кім? А? Мына қарасай, біз деген барлық затты қарадым. Дайреношка деген никпен кіріп, бүкіл затпен құртқан сен ғой, міне. Қумаңызшы, жительдер, сонда менің аккаунтыммен кіріп істеген ба біреу? Иә, қарасай, мына сен қалма, сен Дайреношка деген никпен жүрсің. А, так, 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 қазір көрейінші. Так, выполнен вход в аккаунт, достар. А, ё-моё! Е, жительдер, менің аккаунтымды біреу взлом еткен ғой, әйтеуір. Так, ё-моё, біреу менің аккаунтыма кірген, короче. Сөйтіп ауылды құртып кеткен. Міне, қара, сенбесең. Міне, біреу кірген мана. Ё-моё, әйтеуір түсінбей тұрмын ғой. Соны, Дайрен, сені біреу сенің аккаунтымен кіріп, әдейі ауылды бұзып кеткен болып тұр ма? Иә, сондай бірдеңе болып тұр ғой, әйтпесе мен емес қой, мен, білесіңдер ғой, жынды емеспін ғой келіп өйтіп ауылды бұзатын. А, кім болды екен, оны білу керек. Е, жарайды, Дайрен, көрейік енді, бұзған болған сияқты біреу кім екенін көрейік, ренжіме. Е, ладно, ауылды жөндеу керек, жительдер. Мына бәрін быт-шытын шығарып кетті, қазір көмектесемін мен сендерге. Күте тұр, мен біріншіден аккаунттың паролін полный өзгертіп, қорғап алайын, жарай ма? Сосын сендерге келіп көмектесемін, ауылды жөндей берің. Болды, давай, тез тез көмектес, әйтпесе быт болды ауылдың бәрі, ё-моё. Все, бопты. Так, достар, кім екен? Біреу, достар, менің, короче, ана Майнкрафт аккаунтыма кіріп, осында кіріп, мына жерде өстіп, достар, әйтеуір ауылдың бәрін қиратып кеткен. Кім екенін білмеймін. Так, опа. Жарайды, достар. Так, все. Өзгерттім. Короче, достар, білмеймін, кім екенін білу керек маған анықтап. В общем, мұнда осымен видеоны аяқтаймын, достар. Кім екенін білсін деп комментарий жазып кетіңізші, мен ол бәлені ұстап алайын, достар. Ай, қой, достар, ендеше мен ауылды ретке келтірейін, көмектесейін, достар, мына. Айтпақшы, мына жерде Бен көшіп кеткен, достар, прикиньте. Енді естіп жатыр маған, достар, WhatsApp'тан жазып жіберіпті, мен көшіп кеттім деп, какой-то, достар, 17 ауыл дей ма, сол жаққа көшіп кеткен. Так, давайте үйді